Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Тікелей эфирде кешкі жаңалықтар. Осы сағатқа келіп түскен ақпараттармен таныстыратын мен Бекзат Есқалиев, Сурда аудармада Айткүл Садықова. Алдымен аңдатпа. Социалистик еңбек ері, құрмет орденінің кавалері Салима Жұмабековаға Сыр дихандар атынан автокөліктің кілті табысталды. Түрмеде тәртібі түзелді деп бостандыққа ерте шығарылған шиелі тұрғынын қайтадан соттауға не себеп болды? Сыр төрінде бас шыршаның шамы жағылды. Осы және өзге де ақпараттар алдағы минуттар еншісінде. Облыстық мәслихаттың кезектен тыс 41-ші сессиясында 17 мәселе қаралды. Халық қалаулылары алдымен 2019-2021 жылдарға арналған облыстық бюджет туралы мәслихат шешіміне өзгерістер енгізу бағытында шешім жобасын мақұлдады. Жылды табысты қорытындылаған өкілді орган алдағы жылы атқарылар жоспарларын да бекітіп алды. Бұл мәселе бойынша облыстық экономика және бюджеттік жоспарлау басқармасының басшысы Нұрғали Қобдабай хабарлама жасады. Аймақтың бас экономисі республикалық бюджеттен бөлініп пайдаланылмаған бюджеттік кредиттік қаражатты қайтару, кәсіпкерлік бағытына қосымша 400 миллион теңге бөлу туралы ұсыныстарын айтты. Халық қалаулылары шешім жобасын бір ауыздан қолдап дауыс берді. Республикалық бюджеттен бөлінген пайдаланылмаған бюджеттік кредиттерді қайтару бюджеттік бағдарламасы бойынша Қызылорда облысы Жаңаорған ауданы Жаңаорған кентіні суымен жабдықтау жүйесін қайта жаңғырту және кеңейту жобасын 19 миллион 572 миллион теңгені қысқартылуда. Облыстың ауыл шаруашылық басқармасы бойынша нәтижелі жұмыспен қамтуды және жаппай кәсіпкерлікті дамытудың 2017-2021 жылдарға арналған еңбек мемлекеттік бағдарламасы шеңберінде кәсіпкерлікті дамытуға жәрдемдесу үшін бюджеттік кредиттер беру бюджеттік бағдарламасы бойынша ауылдық елді мекендерде шағын қалаларда және қалаларда тұратын 24 адамға өз кәсібін ашуға жеңілдетілген пайызды микрокредиттер беру мақсатында ұлттық қордан қосымша 400 миллион теңге бөлу жоспарланып отыр. Сессия отырысында мемлекеттік жекешелік әріптестік негізінде құрылысы қолға алынған денсаулық сақтау мекемелерін қаржыландыруға қатысты мәселе қаралды. Мұнан әрі облыс әкімі Қуанышбек Ысқақов халық қалаулыларын келе жатқан жаңа жыл мерекесімен құттықтады. Өңір дамуы жолында атқарылып жатқан игі істерде депутаттардың қолтаңбасы айқын, деді аймақ басшысы. Осы облысымыздың әлеуметтік жағдайы жақсаруына, экономикасының нығаюына, бүкіл осы сала мамандарына бірге қоян отырып жұмыс жасап, оның қысқалығына күйіп, суығына толып, шамадан жүріп, мүдделерді халқымыздың қорғап жүйтілесіде. Алғысын білдірдім келеді, рахмет айтқым келеді. Жалпы биылғы жыл облыстық мәслихат үшін табысты болды. Жергілікті мәслихаттардың құрылғанына 25 жыл толуына орай ауқымды шаралар ұйымдастырылуымен ерекшеленді. Ширек ғасыр тарихта мәслихат қызметінде жаңаша серпін соны бетбұрыс пайда болды. Жергілікті билік мемлекеттік басқарудың негізгі буыны екенін ескеріле отырып, әкімшілік реформа жергілікті билікке елеулі өкілеттіктер берді. Дербес бюджет қалыптастыру құзыреттілігін де тиісінше атқарып келеді. Жылдың соңғы сессиясында өкілді орган алдағы жыл атқарылар жұмыстар туралы шаралар жоспарын бекітті. Шолпан Исабекова, Бауыржан Қожамұратов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы. Бүгін аймақ басшысы мен бірқатар облыс кәсіпкерлері батыр ана, құрмет орденінің кавалері, социалистік еңбек ері Салима Жұмабекованы 84 жасқа толуымен арнайы құттықтап барды. Ыбырай Жақаевтың ізбасары ретінде ерлермен қатар ерен еңбек еткен Салима Жұмабековаға аймақ басшысы барша Сыр жұртшылығы атынан жылы лебізін білдіріп, мықты денсаулық, отбасына амандық тіледі. Ал Сыр дихандары өз тараптарынан батыр анаға автокөліктің кілтін табыстады. Салима Жұмабекова өзіне білдірілген құрметке алғысын білдіріп, ақ батасын берді. Облыс әкімі Қуанышбек Ысқақов белгілі тележурналист, Қазақстан жазушылар одағы облыстық филиалының директоры Қаршыға Есімсейітова мен екі дүркін алтын домбыра иегері айтыскер ақын Мұхтар Ниязовты қабылдады. Кездесу барысында шығармашыл тұлғалардың сыр өңірі руханиятына қосқан үлесін жоғары бағалап, оларға облыстың ең жоғары наградасын табыстады.
Қазақстан телерадио академиясының алтын жұлдыз иегері, белгілі журналист ақын Қаршыға Есімсейітова биыл Асқаралы Алпыстың асуын бағындырып отыр. Шығармашылығы иесі жақында ғана халық алдында есеп беру кешін өткізіп, оқырмандарына қосбірдей кітап тарту еткен. Қаршыға Құрмашқызы журналистика саласымен бірге әдебиетті де қатар алып жүрген қарымбек қаламгер. Жүздесу барысында аймақ басшысы Қаршыға Құрмашқызының журналистика саласындағы елеулі еңбегін ерекше айтып, мерейтоймен құттықтады. Мұнан соң облыстың құрмет грамотасын табыстады. Өнер мен руханият әлемінің қос соқпағы, ақындық пен журналистика тізгін қатар ұстап, ұлт әдебиеті мен мәдениетінің өркендеуіне өз үлесін қосып келе жатқан Қаршыға Құрмашқызын сыр жыршылығы атынан мерейтойымен құттықтаймыз. Құрметті Қаршыға Құрмашқызы, мерейлі жасыңыз тағы да құтты болсын. Сіздің тәжірибеңіз, ақыл кеңесіңіз қазіргі жастар үшін аса қымбат. Ал айтыскер ақын Мұхтар Ниязов Орал қаласында өткен Тұғыры биік тәуелсіздік атты республикалық аламанда жүлделі бірінші орынға ие болып, айтыс ақтаңгері атанған болатын. Жыр додаларында олжа салып жүрген жерлесімізге аймақ басшысы домбыра тарту етсе, белгілі меценат Мұрат Сәрсенбаев айтыскерге автокөліктің кілтін табыстады. Кездесу барысында облыс әкімі алдағы жылы Сыр өңірінде республикалық дәрежеде айтыс өткізу туралы ұсынысын жеткізді. Әрине өнерге деген құрмет деп білеміз, руханиятқа деген құрмет деп білеміз. Сондықтан да мынау рухани бай ел қашанда бұл ғұмыры ұзақ болатын ел деп ойлаймын өзінің түсінігімде. Сондықтан да аймақ басшысының оның ішінде мынау ел ағаларының осы құрметі, әсіресе халықтың құрметіне өзімнің басым деймін. Алланың берген байуға жақсы, досының берген мақтануға жақсы дейді. Сол ағайынның алқалап осындай үміт артып жатқан бізге үлкен бір шабыт сыйлайды. Барша осы құрмет көрсетіп жатқан аймақ басшысына және осы өнердің жанашыр ағаларымызға үлкен алғыс айтам, рахметімді айтам. Және осы өнерде, осы өлкедегі ізбасарларымыздың өрлеп өсіп, бізден мықты болып, толқыннан толқын қуып, толқынды толқын туып, сондай бір қуатты толқынның басы болсақ деген арманымыз бар. Аймақ басшысы ұсыныс жасап, келер жылдың басын осы айтыстан бастайық дейді. Бұл арыстың басына жақсы келер қасына, қазақтың сөз өнері, мәрттігі бойындағы бүкіл болмыс ашылатын айтыс пен келесі жылдың басын бастауымыз, бұл енді қазір үлкен бір бастама деп ойлаймын. Жоқтаушысы бар рух өлмейді. Бұл сөзді дүйім сыр елі білетін Сейілбек Шаухымановқа қатысты айтуға болады. Мемлекет және қоғам қайраткерінің 80 жылдығына арналып, қарымды қайраткер, талантты тұлға абыз ақсақал тақырыбында облыстық ғылыми танымдық конференция ұйымдастырылды. Көз көргендер, үзеңгілестер жылы естеліктерін айтты. Шараға жұбайы Жұпаркүл Сматқызы және балалар да қатысты. Рух өлмейді. Ол мәңгілік. Ол ақиқат дүние. Бәрінің емес. Тірісінде көкірек көзін ашумен, жан жағына жақсылық шуағын шашумен айналысқан пенделердің ғана бақиында мәңгілік екінші өмірі басталады. Бүгін соған және бір көз жеткіздік. Елге уәлі сөзін айталған, жанына көп дос жақынды жиялған жан Сейілбек аға Шоқымановтың 80 жылдығына арналған шарада бас қостық. Сейілбек аға туралы пікір айтасыз ба деген сұрағымызға спикерлер бір ауыз сөзбен айту оңайға соқпайды деді. Бұл қорқақ соқтағаннан емес, бұл шорт кесіп шолақ ой айтуға бой ұрмағаннан болар. Десекте, ұлы сөзге ұста, қысқа сөзге қысыр келетін кемелкісі туралы қолға салып, қорғасынды қортып, сақасыққа құярдай құймағылаққа бұйырар байыпты пікір тыңдадық. Өмірден өткенменен көргендер көңілінен өшпейтін көп уақыт сақталатын азаматтар болады. Соның бірі осы Шаухымановты деп айтар едім. Өйткені ол кісі жалғыз Қызылорда облысында емес, Қазақстанға белгілі мемлекет қоғам қайраткері болды. Бар саналы өмірін осы облыстың өркендеуіне үлесін қосты. Бір сөзін айтқанда өнегелі өмірі бар, қалдырған ізі бар. Ал енді ол кісі бұл бір ерекше қасиетті ұлы сөзге ұста боласың, қысыр сөзге қысқа боласың. Ал енді сөйлегенде қазақтың бір тәуір ұтымды сөздерін тауып, өзі отырған елді, адамдарды өзіне бұрып алатын жағдайлар құнды қасиеті болады. Әрбір аға буынның құрметпен қартайғанына не жетсін шіркін. Бұл сөзді осы сыр еліне мәшһүр Алмагүл Божанованың аузынан естідік. Бір ғана сөз саптауымен саф алтындай баға беріп тұр тұлғаға. Қанша айтсақ та тауыса алмаймыз, бірақ енді бұл кісінің екінші өмірі басталды. Дүниеден өткеннен кейін енді қалдырған ізін, істеген ісін, жазған кітаптарын бәрін зерттеп, осы елге мына біздің ақсақалдарымыз енді қазір
бір қаланың өзінде 30 мыңға жуық ардагерлер бар. Сол ардагерлерімізге Сейілбек Шоқаманның атқарған қызметі айтып кеткен сөздері, облыстық ардагерлер кеңесін басқарғандағы жұмыстары, менімше үлкен азық. Әрбір ардагер осылай құрметпен есейіп, құрметпен кейінгі ұрпаққа осы Сәкен сияқты ізімізді қалдырсақ деп армандаса болады деп ойлаймын. Конференцияда қоғам қараткері Сейілбек Шоқамановты еске алып сөз сөйлеген кісілер кеңінен көсілді. Олай болар жөні бар. Бәрі де Шоқамановтың болмысын жетік білетіндер, көз көргендер, үзеңгілестер. Өзгелер білсін, көкеге түйсін дегені болса керек. Көп адамдарда кездесе бермейтін аса бір талғампаз, бекзаттықты, айналасына байыппен қарайтын кісілік келбетті, білімдар адамға тән парасаттылықты, тұлғасынан табиғи мәдениетті кесіп тұратын биязылықты, ұлық болсаң күшік бол дейтін сөзге лайық сыпайы мінезді аңғардым. Әкімдер арасында да сабақтастық бар. Міне, тәуелсіздік тұғырындағы тұңғыш әкім Шоқаманов туралы сол тәуелсіздік алған 28 жылдың бедерінде бүгінгі әкім Қуанышбек Ысқақов сөз қозғады. Сейілбек Шоқаманұлы еңбек жолын қатардағы инженерден облыстың бірінші басшысына дейін жауапты қызметтерді абыроймен атқарған тау тұлға еді. Ең алғаш тәуелсіздігімізді алған тұста елбасымыздың сенімді серігі ретінде тәуелсіз елімізді аяғынан тік тұрғызуға зор үлес қосты. Сейілбек Шоқаманұлының тұлғалық тұрпаты, болымды болмысының сан қырлары кеңінен ашылды. Тума талант адам болатын. Үлкен қоғам қайраткері. Біздің Қазақстан тарихында, әсіресе Қызылорда облысының тарихында Сәкен алатын орны ол ерекше. Ол елдің ағасы, жағасы, қамқоршысы. Енді Сәкен туралы көп айтуға болады. Оның бір-екі сөзбенен оның табиғат берген ол қасиеттерін түгелі айтуға мүмкін емес. Өмірде жолым болды деуші еді ағамыз кездескен әр сәтінде ағынан жарылып. Сол рас екен, екі өмірде де жолы болған жан екен. Бүгін соған көз жеткіздік. Айнұр Тұңғышбаева, Бауыржан Қожамұратов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы. Тікелей эфирде жаңалықтар. Мерей мөлтек ауданындағы 9 қабатты үйдің лифтісі қайта іске қосылды. Ал мәселенің шешілуіне арнамыздан көрсетілген бейне сюжеттің септігі дейді. Тілшіміз Әділбек Жахановтың бейне материалы. Шыға алмайын далаға, неге балконға, подъезға шығып отырам жамалы. Екі жыл болды далаға шықпаған. Больницаға барайын десем, аяғым істемейді, дұрыс жүрмейді, соңы бара алмайым. Скорый помощь шақырады қызым. Осыдан бірер ай бұрын жедел сатының жоқтығынан қиындық көріп келген Мерей мөлтек ауданындағы көп қабатты үй тұрғындарының базынасын арнамыздың тілшілері жеткізген болатын. Телеарнадан көтерілген мәселені жергілікті билік назарға алып, көпшілік ұзақ жылдары бойы күткен лифті жақында іске қосылды. Жаңа жыл алдында орындалған игі іс әсіресе 9-шы қабаттан жерге түсу мұң болған Фатима жейді айрықша қуантты. Далаға шығып, ана аяққа барып, стадионға барып, отырып келдік демалып қызыммен. Көп-көп рахмет. Мәселені көтеріп, шешімін таап берді. Айта кетсек, 90 жылдар салынған бұл тұрғын үйге 2015-те қайта жаңғырту жұмыстары жүргізілген. Сол кезде жаңа лифт орнатылғанымен оған техникалық қызмет көрсететін арнайы компанияның болмауынан тұрғындар осы кезге дейін жеделсатының игілігін көре алмады. Қазір таңда тұрғын үй шаруашылығына жауапты мекеме Орда лифт серіктестігімен келісім жүргізіп, тиісті мамандарды тапты. Қызылорда қаласында сервистік болмаған тұрғын. Енді қазір сервистік Орда лифт деген сервисте мамандар қызмет көрсетіп, лифті қосып жатыр. Тұрғындарға қазір түсіндірме жұмыстарын жүргізіп жатыр. Келісім шартқа отыруға. Ендігі мәселе лифтіні күтіп ұстау үшін тұрғындар қызмет көрсететін компанияға ай сайын 2000 теңге көлемінде төлем жасауы тиіс. Әділбек Жахан, Нұрлыбек Нұрмахан, Қызылорда телеарнасы. Жосалы кенті келесі жылы көгілдір отынмен толықтай қамтылады. Сондай-ақ аудан орталығындағы қосалқы станса қайта жаңғыртылып, тозығы жеткен электр желілері түгелдей ауыстырылмақ. Қармақшы ауданының әкімі Мұса Қалдарбеков журналистерге арналған баспасөз мәслихатында өңірде атқарылып жатқан осы және өзге де оң бастамаларды баяндады.
Мұса Оспанұлының қармақшыға әкім боп келгеніне 4 айға жуықтады. Осы уақыт ішінде барлық елді мекенді аралап, ауданның тыныс-тіршілігімен әлеуметтік жағдайымен жете танысып шықты. Жаңа басшының алға қойған мақсаты көпшілікті толғандырған проблемаларды кезең-кезеңімен шешіп, елмен етене жұмыс істеу. Бірінші кезектегі мәселе аудан орталығын көгілдір отынмен толықтай қамтамасыз ету. Осы мақсатта республикалық және облыстық бюджеттен қомақты қаржы бөлініпті. Алдағы жылы ауданымызда құрылыс жұмыстары биыл басталған экономикалық және әлеуметтік жағынан маңызы өте жоғары екі инфрақұрылымдық жобалар іске асыру. Бірінші аудан орталығы жұмсал кенті газдандыру. Осы жұмыстарын аяқтауға 2020 жылға республикалық бюджеттен 2 миллиард 485 миллион теңге, облыстық бюджеттен 199 миллион теңге, барлығы 2 миллиард 684 миллион теңге қаржы бөлінді. Тағы бір ауқымды жоба. Аудан орталығындағы Росалы қосалқы станциясы қайта жаңғыртылып, ескірген электр желілері ауыстырылады. Бұл да көпшіліктің көкейінде жүрген мәселе болатын. Сондай-ақ балаларға арналған лагерь мен Ақтөбе ауылындағы жылына 1,5 тонна құс етін өндіретін құс фабрикасының құрылысы келесі жылы аяқталып, ел игілігіне берілмек. Қармақшыда сонымен қатар елді мекендерде кәсіпкерлікті дамытып, шағын цехтар ашуға басымдық берілуде. Біз қазіргі таңда ауылдық әкімдіктерге әрбір ауылдан кішігірім цехтарды ашуға айтып отырмыз. Мысалы, Тұрмағанбет ауылынан консерві цех ашылайын деп жатыр. Жаңа жол ауылдық округінен мал бордақылау цех ашылады. Осында цехтар ашылады. Біз қазір интернет жүйесі арқылы көптеген цехтардың осындай кішігірім цехтардың проектілерін зерттеп жатырмыз. Соны біз ауылдық кеше халықпен кездесуде елдің ауылдық адамдарына ұсынатын боламыз. Шағын және орта бизнес дамыту күн тәртібіндегі өзекті мәселе. Ауданда бұл бағытта нәтижелі жұмыстар атқарылуда. Мәселен, бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы бойынша жалпы құны 291,3 миллион теңге болатын 24 жоба қаржыландырылса, қарапайым заттар экономикасы бағдарламасымен екі кәсіпкер 46 миллион теңгеге несие алып, кәсібін бастады. Ауыл шаруашылығы саласында да айтулы жаңалықтар бар. Қармашылық диқандар биыл алғаш рет соя дақылын егіп, гектарынан 22,5 центнерден өнім жинады. Тұрмағанбет ауылында сүт қабылдау және өңдеу цехы іске қосылып, тұрғындар сапалы өнім тұтынуда. Ауыл ел бесігі жобасы аясында елді мекендерді абаттандыру, ауыз сумен қамту, жол жөндеу жұмыстары жалғасын таппақ. Әкімдер Жолтаев, Шыңғыс Абаев, Төреған Қожахметов, Қызылорда телеарнасы. Жалағаш ауданындағы Аққұм ауылында аудандық жас кәсіпкерлер жиыны болды. Форумға қатысушылар Бағдаулет 57 деп аталатын ферма қожалығының жұмысын көріп, өнім өндірушілердің көрмесін тамашалады. Бүгінде Жалағаш ауданындағы кәсіпкерлік субъектілерінің саны 2000-нан асып жығылады. Соның ішінде 17%-ын 18 бен 29 жас аралығындағы жас кәсіпкерлер құрап отыр. Қаржыландырылған жас кәсіпкерлердің қызметі саласына тоқталатын болса, тамақтану қызметінде жетеу, қызмет көрсету, шаштараз, тігін, фотосалон, сұлулық салоны саласында 47, құс шаруашылығында 5, өнім өндіру 2, егін шаруашылығы 3, мал шаруашылығы 37-ні құрайды. Жаппай кәсіпкерлікті дамытудың 3 жылдығы мен жастар жылы аясында облыс әкімі Қуаныш Досмайылов Сақтың төрағалығымен ағымдағы жылдың 26 қыркүйегінде Қармақшы ауданы 3-ші интернационал ауылында ауылдық елді мекендердің жас кәсіпкерлері форумы өткізілді. Сол форумға ауданнан қатысқан 15 жас кәсіпкердің барлығы өздерінің өнімдерін таныстырып, қатысқан 5 жас кәсіпкер облыс әкімінің дипломымен және 10 жас кәсіпкер облыс әкімінің алғыс хаттарымен марапатталды. Толғанай Жұмабекқызы Ақсу ауылынан мал бордақылау алаңы мен жылыжай кешенін салған. Жобаның құны 50 миллион теңге. Форумда сөз алған жас кәсіпкер алдағы уақытта өз бизнесін кеңейтіп, кірпіш зауытын салуды жоспарлап отырғанын айтты. Жалпы біздің шаруа қожалығының мақсаты таза өнім беру, экологиялық таза өнім беру және де ауылдағы жұмыссыздықпен күресу, яғни жұмыссыз жүрген жастарды, жұмыссыз жүрген адамдарды жұмыспен қамту болып табылады. Биыл Ақсу ауылының іргесінен 10 гектар жер алып отырмыз. Құдай қаласа, келесі 2020 жылдың көктемінен бастап кірпіш зауытын бастайын деп отырмыз. Ал Бақытбек Кенжебек жас кәсіпкер жобасы аясында 505 мың теңге грант иегері атанып, тұрғындарға массаж қызметін ұсынуда. Қызылорда қаласында массаж қызмет орталығын бастап жатырмыз. Тағы да айта кететін жаңалық, бізде Golden Қазақстан деген ұйым құрылған болатын. Сол негізде әр ауданға, әр жастардың жеке қабілеттілігін арттыру барысында жұмыстарымызбен бөлісетін боламыз.
Алғыр істің тетігін білетін жастар елдің ертеңі екені сөзсіз. Бұл ретте аға буын кәсіпкерлермен тәжірибе алмасып, олардың кеңесіне құлақ түрудің маңызы зор. Форумның басты мақсаты да осы, кәсіпкерлікке тежеу болған мәселелерді талқылап, мемлекеттік грант пен жеңілдетілген несиені қалай, қайтып, қайдан алуға болады деген сынды сауалдарға тұшымды жауабын табу. Айта кетейік, мемлекеттік бағдарламалар аясында қаржылай қолдау алып жетістікке жеткен жас кәсіпкерлер форум барысында аудан әкімінің алғыс хатымен марапатталды. Гүлзат Бақытжанқызы, Нұрбол Батырханұлы, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Жалағаш ауданынан. Шығарылым жалғастырамыз. Шел ауданында бас бостандығынан шектеу жазасымен сотталған азаматқа қатысты сот үкімі шықты. Түрмеде тәртібі түзелді деп бостандыққа ерте шығарылған ол қайтадан қылмыс жасап тұтылды. Сот қаулысымен пробациялық бақылау белгіленген азамат тиісті орынға тіркелуі тиіс болған. Алайда жауапкершіліктен жалтарғанымен заңнан қашып құтылмады. 30 жастағы Шел ауданының тұрғыны осыған дейін сотты болып, жазасын қылмыстық атқару жүйесінің орташа қауіпсіз мекемесінде өтеп келіпті. Түрмеде тәртібімен ерекшеленген сотталушының жазасы 2019 жылдың тамыз айында Қызылорда қалалық нөмір 2 сотының қаулысымен бас бостандығынан шектеу жазасына ауыстырылған. Алайда бостандықтың қадірін бағаламаған азамат пробация қызметіне тіркелуден жалтарып жүріп, тағы бір құқық бұзушылық жасаған. Сол себепті оған іздеу жарияланып, қамауға бірақ алынған. 13-ші, осы аралықта, яғни түйі мекемесінен шығып, пробация қызметіне есепке алынан дегенше, іс құжаттары келем дегенше, Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 188-ші бабымен қылмыстық іс қозғалып, сонымен қатар 27-ші 2019 жылы Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 440-ші бабының 1-ші бөлімімен сай әкімшілік құқық бұзушылық жасағаны үшін жауаптылыққа тартылып, оған 12.625 теңге айыппұл салынған. Жоғарыдағылардың негізінде Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 44-ші бабын басшылыққа алып, бас бостандығынан шектеу жазасын өтелмеген мерзімін қаскөйлікпен бұзған үшін бас бостандығынан айыру жазасын ауыстыруын сұраймын. Мемлекеттік айыптаушы судьядан айтылған ұсынысты қанағаттандыруды сұрады. Жауапкершілігін біле тұра жалтарып, өзге де қылмыстық іске барған тұлғаны заң жүзінде жазалау қажеттігін алға тартса, түзелу жолына түстім деген сотталушы бас бостандығын өзінде қалдыруды сұрады. Соттан бас бостандығын шектеу арғы қалдыра беруіңізді сұраймын. Түзелу жолынан ғой, мен Алла қаласа осы биыл 30-ға толдым кешеміз өткен айда. Бір басым екеуі болып, үйлі баранды болып, үйленсем ба деген ой бар тұр. Жалпы пробацияның мақсаты заңмен немесе сотпен белгіленген міндеттерді орындату арқылы әлеуметтік әділеттілікті қалпына келтіру, сотталғандардың қайта қылмыс жасауының алдын алып, түзу жолға түсіруге негізделеді. Сондықтан сот отырысына аудан көлемінде пробациялық есепте тұрған азаматтар арнайы шақырылды. Бас бостандығы шектелген азаматтар қате басқан қадамның ақыры неге апаратынын ұғынуы қажет, дейді қадағалаушы орган өкілдері. Прокуратураның бастамасымен бүгін пробациялық бақылауда тұрған барлық азаматтар сот мәжілісіне қатысты. Бұл шараны ұйымдастыруымыздың негізгі мақсаты осы пробация, аудандық пробация бөлімшесінің ұсынысы негізінде бас бостандығынан шектеу жазасын өтеуден қасақана жалтарып жүрген сотталушымызды бас бостандығынан айыру жазасына ауыстыру жөнінде тиісті ұсынысы берілген болатын пробацияның. Бұның бір тәрбиелік тұрғыдағы мәнісі бар, себебі қаскөйлікпен жазаны өтеуден қаскөйлікпен жалтарған жағдайда қылмыстық атқару кодексінің талабына сәйкес тиісті шаралар қолданылады. Осылайша қамаудан босап, бас бостандығынан шектеу түріндегі жазаға ауыстырылған азамат енді жазасының өтелмеген бөлігін, яғни 1 жыл 8 ай 2 күнін қайтадан түрмеде өткізбек. Сотталушының бұл тартпау шарасы бұрынғысынша күзетпен ұстауда қалдырылып, бас бостандығынан айыру жазасын қылмыстық атқару жүйесінің орташа қауіпсіз мекемесінде өтеу белгіленді. Асқар Тәжиев, Бауыржан Қожамұрат, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Шел ауданынан. Жаңа жыл қарсаңында бас шаһарымызда ерекше образдар байқауы болды. Ғажайып әлем маскалары деп аталған карнавалдық костюмдер шарасынан тілші репортажы. Бұл Венеция карнавалы емес, өз қаламыздағы түрлі түсті киімдер шеруі. Көздің жауын алатын киімдерді қызылордалық студенттер бірнеше күнде тігіп шыққан. Алтын адам, Клеопатра, Су перісі, Жарғанат. Бұдан да басқа балалар мультфильмдеріндегі кейіпкерлер жаңа жылдық дефиленің көркін қыздырды. Бұл персонаж Буратинодағы персонажы, бұл персонаж өзіме сәйкес келеді, түріме және де мінезіме.
бұл кимді біз екінде тіктірдік. Конкурсқа жоғары және арнаулы орта оқу орындарының студенттері қатысып, екі кезең бойынша өнер көрсетті. Әр образдан креативтілік аңғарылады. Сайыстың келесі кезеңде костюмы әдемі әтілегі әсерлі аяз аталар мен ақ шақарлар таңдалды. 2019 жыл жастар жылы болып жарияланды, сондықтан да осы жастар жылына арналған мерекелік шаралардың бір нүктесі ретінде осы ғажайып әлем маскалары конкурсын ұйымдастырып отырмыз. Конкурстың мақсаты осы жастардың, студенттер мен жастардың шығармашылығын қолдау, насихаттау. Және де осы жастардың қиял ғажайыптарын, олардың осы костюмдерді және керемет маскаларды өз қолдарымен жасау техникасын жаңағы құптау қолдау мақсатында ұйымдастырылды. Мерекелік лебескен шараның қортынсында бас жүлдеге Қызылорда медициналық жоғары колледжі лайық деп танылды. Мадина Жұмаділдаева, Малика Нұрмахан, Шыңғысхан Абаев, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы. Сыр төрінде Бас Шыршаның шамы салтанатты түрде жағылды. Әдемі безендіріліп түрленген орталық алаңға жиналған қызылордалықтар ертегі кейіпкерлерімен бірге би билеп, ән айтып мерекенің көркін қыздырды. Биыл жергілікті билік Бас Шыршаға бюджеттен шығын шығармаған. Қолда бар дүниені ұқсатып, тек безендіруге көңіл бөліпті. Түрлі түсті ойыншықтармен, жарық шамдармен безендірілген шырша алыстан көз тартады. Оның биіктігі 23 метрге жетсе, ені 10 метр. Айтулы шараға облыс әкімі Қуанышбек Сқақов қатысып сөз сөйледі. 2019 жылдың еліміз үшін де, аймағымыз үшін де өзгерістерге толы берекелі де жемісті жетістіктері мол мерейлі жыл болды. Облыста барлық сала бойынша көрсеткіштердің оң динамикасына қол жеткіздік. Өңірімізде айтулы бастамалар мен ауқымды жобалар жүзеге асып, аймақ тұрғындарының әлеуметтік әлеуеті артып, экономикамыз қарқынды дамыды. Қазақша жыл қайырудың соңы саналатын доңыз жылына айтар өткеніміз жоқ. Еліміз аман, жұртымыз тыныш, несібеміз мол болды. Енді келер жылға асып, тышқан жылы да игі істеріміз жалғасып, кең байтақ елімізге, молшылығы мен тоқшылығын қасиетті жерімізге бақ берекесін алып келсін. Бас Шыршаның шамын мәдениет және спорт саласында айтарлықтай жетістіктері және жеңістерімен танылған жерлестеріміз жақты. Олардың қатарында Мұхтар Ниязов пен Нұрым Сәлімгереев бар. 5, 4, 3, 2, 1. Жаңа жылдың төрімізге ұзуына аз ғана уақыт қалды. Санаулы күндерден соң 2020 жылға да қадам басамыз. Осынау айтулы мереке қарсаңында орталық алаңда Бас Шыршаның шамы жағылды. Бұл сәт қала тұрғындарына ерекше көңіл күй, мерекелік қуаныш сыйлады. Міне бүгінгі орталық алаңымызда Бас Шыршамыз жағылып жатыр. Кереметтей, міне тұрғындардың бәрі қуанышта. Мау барша осы халыққа, отбасына табыс тілеймін. 2020 қуаныш табысылығымен келсін. Жаңа жылым мол болсын, басқа қада оң болсын. Түрле-түрле жаңа жыл бізге құтты жыл болсын. Жаңа жылым құтты болсын. Бүгін Шырша жағылып жатыр, мен өте керемет көңіл күйдемін. Шынымды айтсам, мен бірінші рет бүйтіп көріп тұрмын даланың жап-жарық екенін. Мен керемет әсер алдым. Құрметті тұрғындар, мына келген 2020 жылы барлықтарыңызға құтты болсын. Былтырғы жылға өкпеміз жоқ, жылдан жылға қаламыз көркейіп келе жатыр. Мына келген жаңа жыл барлықтарыңыздың отбасыларыңызға ырыс несібесімен, мол жемісімен келсін. Жаңа жылдық той думанды тамашалауға келгендердің қарасы қалың. Айта кетейік, 31 желтоқсанда дәл осы алаңда жаңа жылдық шоу, түрлі ойын сауық пен керемет от шашу болады. Гүлфайрус Пұрмағанбетова, Сырым Өтегенов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы. Бүгін қала әкімінің жаңа жылдық шырша тойы болды. Оқуда озат, түрлі додаларда қатарының алды болып жүрген 100 баланы шаһар басшысы Нұрлыбек Нәлібаев құттықтады. Сіздерді ертегілер әлеміне еліктірер шаттық шадманға толы ең ғажайып мерекелердің бірі жаңа жыл мерекесімен шын жүректен құттықтаймын.
сіздер рухы бейік, санасы сергек тәуелсіз елдің ұрпағысыздар. Бұл шаралардың барлығы білімді де зияткер ұлт қалыптастыруда жасалып жатқан нақты қадамдар. Айналайын бүлдіршіндер, бұл өмірде бал бөбек балғындар сіздердің жүздеріңізден нұр шашып, бар ықыластарыңызбен риза болғандарыңызды көруден асқан бақыт жоқ. Жаңа 2020 жыл әр шаңыраққа құт берекесімен еніп, қуанышпен шаттыққа кенелткей. Баланың бәрі жақсы, білімді, талантты, өнерлі. Солардың ішінен іріктелген ең үздіктері қала әкімінің шыршасына арнайы шақырылған. Сән салтанатқа толы мерекенің кішкентай қонақтары алдымен театрландырылған қойылымды тамашалады. Танымдық қойылымнан соң Аяз Ата мен Ақшақар келіп, ойын сауық әсем шыршаның маңында жалғасты. Мерекелік шараға қатысушы балалар өздерінің өнерлерін ортаға салып, көпшілік көзайымын айналды. Жаңа жылым мол болсын, басқан қадам оң болсын, түрле-түрле жаңа жыл бізге құтты. Тамаша, тамаша, шыршамыз тұр жарыса, басында әсем жұлдызша көз тоймайды қараса. Аяз Ата келеді, бізге сыйлық береді. Аяз Ата қуаныш, балаларды қуансын. Безендіріп шыршаны жыл қуанты, баршаны той маскарад басталды, аяз оны басқарды. Аппақ тонға оранып, базарлықты мол алып, келді алыс сапардан аяз Ата оралып. Жаңа жыл келгенде қуанып қарсы аламыз, аяз Ата келгенде билейміз ән саламыз. Шыққан жылы баршамызға шаттық. Шырша тойы сыйлықсыз болған ба? Қала әкімі Нұрлыбек Нәлібаев барлық балаға сый-сияпат жасап, алдағы жылдың жақсылыққа толы болуын тіледі. Шараға қатысушылар арнайы әзірленген мерекелік торттан дәм татып, әкіммен бірге суретке түсті. Малика Нұрмақан, Шыңғыс Абаев, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы. Кешкі ақпараттар реті осындай, біздің жаңалықтарымызды және басқа да бағдарламаларымызды qizilorda.tv.kz сайтынан көре аласыздар. Ал қазір экранда ертеңгі күнге арналған ауа райы болжамы. Облыс көлемінде жауын-шашынсыз тұман болады деп күтілуде. Ауа райының демеушісі Сұлтан Плаза 5 жұлдызды қонақ үйі. Амандықта жүздескенше. Қымбатты Қызылорданың тұрғындары мен қонақтары, жаңа жылды қарсы алу кетіп бара жатқан жылдың басты оқиғасы. Балрум банкет залы желтоқсанның 25 мен 30 аралығында сіздерге Ирина Шек, шоу-балет Адажио және әнші Абреев Алтынбектің ұмытылмас шоу-бағдарламасын ұсынады. Бағалы сыйлықтар мен интерактивті ойындар, ерекше интерьер және мәскеулік бас аспаз мерекенің кереметін сезіндіреді. Қызылордадағы ең жақсы жаңа жыл жалғыз 5 жұлдызды Сұлтан Плаза қонақ үйінде өтеді. Сіздерді күтеміз. Тоқмағанбетов 38. Арал ауданында күндіз 2 градус 0-ден жоғары, түнде 10 градус 0-ден төмен. Қазалыда ауа температурасы күндіз 3 градус жылы, түнде 9 градус суық. Байқоңыр қаласында күндіз 4 градус жылы, түнде 8 градус суық. Қармақшыда сынап бағанасы күндіз 4 градус жылы, түнде 8 градус суықты көрсетеді. Жалағашта ауа температурасы күндіз 5 градус жылы, түнде 7 градус суық. Сырдарияда сынап бағанасы күндіз 6 градус жылы, түнде 6 градус суықты көрсетеді. Шиелде күндіз 7 градус жылы, түнде 5 градус суық болады. Жаңақорғанда ауа температурасы күндіз 8 градус 0-ден жоғары, түнде 4 градус 0-ден төмен. Қызылордада сынап бағанасы күндіз 5 градус жылы, түнде 8 градус суықты көрсетеді. Ақш доллары 381 теңге 56 тиын. Евро 422 теңге 54 тиын. Ресей рублі 6 теңге 15 тиын. Қытай юані 54 теңге 45 тиын.